Павлодар облысының Екібастұз қаласында төтенше жағдай. Жексенбіге қараған түні жылу беру станциясында 4 бірдей қазандық істен шықты. Салдарынан кеншілер шаһарында 149 көп қабатты үй, 15 әлеуметтік нысан және 13 ғимарат жылусыз қалған еді. Қазір 129 үй мен 10 әлеуметтік нысанға жылу беріліпті. Қалған 20 үй мен 5 әлеуметтік нысанға жылу беру жұмыстарын бүгін түске дейін аяқтау жоспарланып отыр. Ресми органдардың жауабына сенсек, анықталған 15 ақаудың бірі қалпына келтірілген. Таңғы сағат 9-да таратылған ақпаратта пәтерлердің ішіндегі температура 18-20 градус делінген. Соңғы ақпарат бойынша жылу электр орталығында 4 қазандық қайта қосылған. Тағы 4 агрегат резервте тұр. Қаладағы көптеген әлеуметтік нысанның жылусыз қалуына байланысты 123 адам Павлодар қаласына көшірілді. Олардың 39-ы ем алып жатқан науқастар болса, қалған 84-ті балалар үйі мен жеткіншектерді қолдау орталығының тәрбиеленушілері. Қиын жағдайда қалған балалардың орталығындағы 36 баламызды бүгінгі күні Павлодар қаласына жөнелтіп орналастырдық. Ол біздің Павлодар қаласындағы 7-ші мектеп интернатына орналастырып жатыр. Және де сонымен қатар жасөспірімдер үйінде жас өркен атты Екібастұз қаласындағы сол жерде тұрып жатқан 11 баламызды бүгін Павлодар қаласына орналастырдық. Көпсалалы мектеп лицейі дарынды балаларға арналған. Бұл жердегі бізде 29 баламыз бүгінгі күні Павлодар қаласындағы білім және инновациялық лицейінде орналастырылды. Екібастұздағы төтенше жағдайға байланысты оқушылар онлайн режимге ауысты. Балабақшалар жұмыс істемейді. Жалпы жылу қазандықтарының әбден тозығы жеткені тамыз айында белгілі болған. Күрделі жөндеу жұмыстары да мерзімінен кешікті. Мамандар биыл қыстың Кеншілер қаласына ауыр тиетінін айтқан. Күзде Екібастұзға барған сапарында үкімет басшысы Әлихан Смайылов жылу электр орталығының мәселесін анықтайтын республикалық жұмыс тобын құруды тапсырды. Бірақ оның құрылған құрылмағаны белгісіз. Өткен демалыс күндері Кереку жерінде ауа температурасы -35-ке дейін төмендеді. Қасым-Жомарт Тоқаев премьер-министрге Екібастұздағы энергетикалық активтерді мемлекеттің балансына қайтару туралы тапсырма жүктеді. Президент активтерді сапасыз басқару кесірінен жылу электр станциялары апатқа жиі ұшырап тұтынушыларды электр қуатымен үздіксіз қамтамасыз ете алмай отыр деп сынады. Сондай-ақ үкіметке және облыс әкімдігіне қаладағы жағдайды қалыпқа келтіріп, апатқа жол берген адамдарды жауапқа тарту керек деді. Бұл ақпаратты Ақорданың баспасөз хатшысы Руслан Желдібай таратты. Айта кетсек, 27 қараша бері Екібастұз тұрғындары жылусыз отыр. Энергетика министрлігі мәліметінше жылу құбырларының 70% тозған. Апаттың себебі де осы. Екібастұзда орталық жылу берудің тоқтап қалуынан хабардар болған президент қала тұрғындарының жағдайына алаңдаушылық білдірді. Тұрғындарға тиісті көмек беріледі. Мемлекет басшысының пікірінше азаматтардың тұрмыс тіршілігіне қиындық тудыруға және олардың құқығын аяғасты етуге жол беруге болмайды. Мемлекет басшысы үкіметке және облыс әкімдігіне таяу күндері Екібастұздағы жағдайды қалыпқа келтіру, қаладағы ауыр ахуалға жол берген адамдарды жауапқа тарту жөнінде тапсырма берді. Екібастұздан басқа апат болуы мүмкін қалалардың тізімі жарияланды. Қазір Астана, Петропавл, Павлодар, Семей, Тараз және Қарағандыда ахуал мүшкіл. Мұны биліктің өзі мойындап отыр. Мәселен, Елордада бой көтерген бірнеше тұрғын үй кешені жылу көздеріне қосылмаған. Бүгінде пәтеріне кіріп алған тұрғындар жылытқышпен амалдап отыр. Қала әкімдігі олар тек 2023-2024 жылдары қосылатынын айтты. Негізі еліміз бойынша жылу жабдықтарының 55% тозған, әсіресе Жамбыл облысында 89% жарамсыз. Энергетика министрлігінің хабарлауынша монополистер уәкілетті органдарға тиісті ақпаратты жеткізбейді. Енді алпауыттарды есеп беруге міндеттеу үшін жылу энергетикасы туралы заңына өзгерістер әзірленіп жатыр. Жаңа заңнамалық түзетулер мен тетіктер меншік құқығына қарамастан жылу көздері мен желілерін пайдаланатын жылумен жабдықтаудың барлық субъектілеріне, соның ішінде монополистерге де қолданылады. Олардың бәрі жылу электр станциялары мен орталықтарындағы ахуал туралы, сондай-ақ қандай да бір жабдықты жөндеуге шығаратыны жөнінде мемлекеттік органға хабарламаны жазбаша жолдауға міндеттеледі. Дүниежүзілік пен Азия банкінің деректерінше Қазақстанда жабдықтардың 75% ауыстыруды немесе жаңғыртуды қажет етеді. Жобалау, зерттеу, құрылыс, монтаждау жұмыстарын жүргізу үшін инвестиция құю керек. Олардың бәрін аяқтау үшін 5 жылдан артық уақыт қажет көрінеді.
Еріктілер Екібастұз халқына гуманитарлық көмек жинауды бастады. Астана мен Алматы тұрғындары жылусыз қалған қалаға жылы киім мен жылытқыштарды жөнелте алады. Көмекті жинау мен жеткізуге еліміздегі ұлттық компанияларда атсалысуға ниетті. Алғашқылардың бірі болып ұңғатқан Қазпошта акционерлік қоғамы. Павлодарлық еріктілер болса, аязды күні апат салдарымен күресіп жатқан жұмысшыларға ыстық шай үлестіріп, өз қолдауларын білдіруде. Еске сала кетейік, 27 қарашаға қараған түні Екібастұздағы жылу электр орталығында қазандықтардан ағау шығып, қала жылусыз қалды. Шаһарда төтенше жағдай жарияланып, 100-ден астам тұрғын облыс орталығына эвакуацияланды. Мектеп оқушылары қашықтан оқуға көшіп, балабақшалар жұмысы тоқтап тұр. Бір күнде 10 мыңдаған адамды жылусыз қалдырған Екібастұздағы апатты жылу электр станциясы мен биыл маусымда мұржасы құлап бір адам опат болған. Петропавлдағы жылу нысанының қожайыны бір адам болып шықты. Ашық ақпарат көздеріне сүйенсек, ол Александр Клебанов. Кеше қазандығы жарылған Екібастұз теплоэнерго жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Павлодар энерго акционерлік қоғамына қарайды. Ал ол өз кезегінде Орталық Азия электроэнергетикалық корпорациясының құрамына кіреді. Осы компанияның ресми сайтында құрылтайшылар тізімінде Александр Клебанов тұр. Ол акцияның 47,1% үлесіне иелік етеді екен. Дәл осындай акция бөлігі Сергей Кан деген азаматтың еншісінде екен. Тек 5%-дан сәл ғана асатын үлес мемлекеттік Байтерек холдингіне қарасты. Айта кетерлігі, бұл компанияның қарамағында Павлодар мен Солтүстік Қазақстан облысынан бөлек Ақмола облысы мен Астана қаласындағы ірі энергетикалық нысандар да бар екен.